Университеттің алғашқы 3 курсында маған жатақханадан орын бұйырмады, бірақ бос төсектер бар бәріне белгіледі. Тым алыс тұрмасам да оқуға бару және үйге қайту үшін жолға 1 сағаттан кетіретінмін. Уақыт өте келе бұл қиындықтар туғыза бастады. Сөйтіп деканатқа арыз жазып озат оқитынымды ескерулерін сұрап, ақыр соңында жатақханадан 1 орын бөлгіздім. 3 орынды бөлмеге орналастым. Менімен бірге өзімнен кішірек 2 студент тұратын, екеуі де көңілді жігіттер. Жатақхананың бір блогінде 4 бөлме, 1 әжетхана, 2 раковинасы бар. 1 қол жуғыш және айна. Ас үй 1 қабат тұрғындарына ортақ. Біздің жанымызда өте көңілді, мейірімді, жақсы 3 қыз тұратын. Бағы жанғыш адам екенмін. Себебі басқа блоктар мен қабаттарда тұратын таныстарым көршілері жайлы түрлі ақылға кірмейтін заттар айтып, үнемі шағым түсіруші еді. Ішкі төбелескіштері көп екен. Біздің көрші қыздарға үстіңгі қабаттан үнемі құрбылары қонуға келетін. Себебі оның бөлмесінде ұйықтау мүмкін емес. Бірге тұратын көршілер бір түрлі қорқынышты ән тыңдайды да, даладағы уақытпен жан жағындағы адамдардың не істеп жатқанына қарамастан кез келген уақытта даңғырлатып қосып қояды. Көршілерінің арасынан өзім артық көретінім ләззат. Қыздардың үлкені менімен жасты. Мейірімділігімен, жігерлігімен баурап алды. Жаңадан келгенде көп көмектескен, содан жақсы тіл табысып кеттік. Оны бірден ұнатып қалды деп ойлайтын шығарсыздар, бірақ олай емес. Басында мен оны мүлде байқамайтынмын. Көрші тұратын қыз ретінде қабылдадым десе де болады. Кездесіп жүрген қызым ол кезде жоқ. Өзім де біреумен жүруге асыққан емеспін. Ботан болмасам да мен үшін оқу маңызды еді. Ләззат маған сөз тапсыруға, реферат жазуға көмектесетін. Мен де қолымнан келгенше жәрдемдестім. Оның жігіті болған болмағанын білмеймін. Жанынан жігіт атаулыны көрген жоқпын. Жақсы дос болып кеттік. Адамдарға да өмірге де ашық. Ләззат жеңілтек қыздардың қатарынан емес, бірақ кейде ашық киінетін әдеті бар. Жігіттермен өзін еркін ұстайтын. Таңертең киетін сүйкімді киімі қысқа топик пен белдемше. Бұдан сымбаттырақ болғанда жігіттердің назарынан тыс қалмасы анық. Қалай айтсам екен, ол тәбеттеді. Жоқ, мүлде толық емес, бірақ сонда да арықтардың қатарынан емес. Шынында айтсам, маған ұнайтын қыздарға ұқсамайды. Мен оған жігіттің көзімен емес, дос ретінде қарайтынмын. Бір күн неге екені есімде жоқ, бірақ көңіл күйім айтарлықтай көтеріңкеді. Маған тән емес жеңілдік. Тостағанымды жуайын деп бөлмеден қол жуғышқа шықтым. Бәрі аяғын тамақтанғаннан кейін жуса жатақханада тек тамақ ішу үшін шаятынбыз. Осы уақытта бөлмесінен Ләззат та күліп шықты. Екеуміз амандасқанымыз сол еді. Мен оған бірінші рет қысқа белдемшесі туралы ескерту жасадым. Ерекше көңіл күйімнің әсері ғой. Бәрі басқа күндері батылым жетпес сөзсіз. Ләззат қашанғы осылайша жалғасады? Аясайшы бізді дедім. Мен жанынан өте бере. Өзім үшін күтпеген жерден бөксесінен ойнақ қағып жібердім. Ей деп күле шыңғырып жіберді де, маған жылдам жақындап қарымта шапалақпен салып жіберді. Күн керемет өтті. Ал кешке аяқ астынан топ ете Ляска туралы ойлай бастадым. Басында сан алуан қиялдар кетті. Қандай екенін түсініп тұрған шығарсыздар. Мен өзімнен бұндайды күтпеген едім. Таңертеңгі кішігірім әзіл ара қатынасымызды басқа арнаға бұрарын кім білген. Бұған дейін дос деп санап жүрген Ләззат енді мен үшін басқа адам. Оған бірінші рет жігіт ретінде көз салдым. Ғашық болдым қалдым деп ойлайсыздар ма? Жоқ, олай емес, не сенімдімін. Арамыздағы фильтр жалғаса берді. Оны біресе ақырын итеріп жіберемін, бірде бөксесінен абайлап тартып қаламын. Қорқамын ба, ұяламын ба, қайдам. Кейде бөлмесіне баратынмын. Қыздармен түрлі тақырыптарға дауласып, артынан жастықпен қағып, бөлмесінің паша-пашасын шығарып ойнайтынбыз. Ләзканың таңертең ашық киінетіні, кешкісін клубтарға жиі баратыны енді мен ашуландыра бастады. Таңертең қол жуғышқа кезігіп қалдық. Бұл жолы оған байсал түрмен ескерту жасадым. Ләз, кішкене қыз емессің ғой, осындай түрмен жүруге болады ма екен? Қойшы, жай ғана киінуге ерінем деді ол күле. Ашуланбадым. Тек өтіп бара жатқанда құйрығынан тартып жібердім. Бұл жолы белдемшесінің сыртынан емес, әдейі сабақ болсын деп матаның үстіне көтеріп, жалаңаш терісімен қолымды салып қалдым. Бәрі қас-қағым сәтте болды. Себебі келесі секундта оның іш киім кимегенін түсіндім. Белдемшесінің астынан тыр жалаңаш екен. Тұрған жерімде қатып та қалдым. Не істерін білмей қалдым. Бұрылдым да кешірім сұрай бастадым. Аңыраған аузымен көздерін жыпылықтата ол маған тесіліп қарап тұр. Оқиға орнынан із суыттым. Жігіттерге сабақ ертерек кетіп қалған. Бөлмемнің есігін жауып, арқамнан сүйендім. Біреуден қашып келіп жасырынып тұрғандай. Егер әлі де түсінбесеңіздер, мен қарапайым, бірақ тентек баламын. Кейде жасаған әрекетім үшін қатты жерге кіріп кетерде ұяламын. Әрі қарай не істерімді білмедім. Есік тықырлады. Біреу қағып тұр. Ашсам Ләззат. Ренжулі ма, ашуланып тұр ма? Жүзінен түсіну қиын. Үнсіз кірді.
Артынан есік жабылды. Бірер минут ештеңе демей менен көз алмады. Қызарғаным-ай, бұдан бетер ешқашан ұялып көрмеген шығармын. Сірә, ол назарын менен өзгеге бұрар емес. Жанына тақалып тағы да кешірім жаудыра бастадым. Ішімнен енді өзің ғой, әрі-бері ашық шашық жүрген деп айтқым келсе де, қазір олай деуге қолайсыз сәт екенін түсініп тұрмын. Лязга қалт еткен жоқ, белінен құшақтап аузына келген бет алды заттарды айта бастадым. Не дегенін нақты есімде жоқ, сондағысы мәнсіз заттар шығар. Ол көзін түсіріп, белінде тұрған менің қолыма қарады. Содан кейін жақындады да біз жақындаса бастадық. Дәл осы кезде өлердей қорықтым. Себебі оның ойында не барын білген жоқпын. Мүмкін тілімді тістеп алғысы келген шығар. Басымдағы ойлар сан саққа жүгірді. Абайлап құшақтасып жаттық. Бұрын соңды болмаған эмоциялар, ләззат керемет сүйіседі екен. Менің қозғаным сонша жай ғана құшақтағаным шегіме жете жаздадым. Қолымды оның шашына жіберіп, есімді білмей, басын шашын сипалап жатырмын. Ол болса менің оянған серігімді сипалай бастады. Спорттық шалбардың сыртынан оның жылы алақанын сезіп тұрмын. Сөзбен жеткізу қиын бұл әсерді. Бағанағы ұятымды ұмытып, енді еш қымсынбай белдемшесін көтеріп, қолымды қойдым. Санына саусақтарын жүгіртіп, тартымды аяқтарының арасына жоғалдым. Бір сәтке де еріндерімді оның еріндерінен ажыратқан емеспін. Ойлау қабілетімді жоғалтқалы қашан. Оны бар күшімен аймалағым келді. Сонда соңғы жігерімді жинап, өзімді қолда ұстауға тырыстым, үркітіп алмас үшін. Бірақ қыздың өзі жақындап құшырлана жатқан кезде бұны жасау өте қиын достар. Алақанмен бөксесін, еріндерін, делткісін баяу бар нәзіктігінен аймалап жіберер емеспін. Ауға шектен шыққан жоқпын ба, Лязганы мәжбүрлеп жатқан жоқпын ба деген ойлар келіп қалады. Мүмкін ол бәрін доғарғысы, өз бөлмесіне кеткісі келген шығар деп қорқып кетемін. Бұндай сәтте ақырын ғана Ләззаттың жүзіне қараймын. Уф, болып жатқан жайт екеуміздің де қалауымыз. Екеуміз де сезімге берілдік, бірақ шектен шыққан жоқпыз. Бұдан әрі өзімді тежеуге қимай, тынысымыз ауырлады. Тура тұрып қызға ләззат жеткізу қиын негізінде. Алақанымды барынша жақынырақ ұстап тереңірек болуға тырыстым. Лязга да мені қинаудан шаршап, қолын сілкіп тастады. Бұған дейін ешбір қызмен мен бұндай істемеген. Әрине, тәжірибем бар, бірақ ол қарапайым ғана махаббат болатын. Бұл ессіздікті доғару керек еді, сондықтан бар көңілімді оның делткісіне аудардым. Лязга ауа жетпей ауыр-ауыр тыныс ала бастады. Құдды бұған дейін бар көңіл маған бөліп белдемшесінің астында не болып жатқанын сезбегендей. Қолдарым тас болып қатқан аяқтарының арасында тұтқын іспетті. Менің аузыма ауыр дем шығарады да әлсін-әлсін дірілдейді. Бірер сәттен кейін көзіміз ашылып, көздеріміз қайта кездесті. Ләззат ақырын өзінің ең сүйкімді күлкісін сыйлады да бөлмеден шығып кетті. Жалғыз қалдым. Бұдан кейін қызықтар жайттар басталды. Екеуміз де қалағанымызға қол жеткізіп, қызығушылығымызды қанағаттандырып, қайтадан еш уайымсыз жай ғана дос болған шағымызға оралған сияқтымыз. Бұл маған ыңғайлы еді. Бір күні Ләззат дискотекадан ертерек оралды. Менің көршілерім де клубқа кеткен. Сондықтан бөлмеде жалғыз едім. Ұйқым келмей телефонда ойын ойнап отырғам. Лязга есікке қағып, шай ішуге ұсыныс жасады. Қуаныш дедім. Маған онымен уақыт өткізген, бірге фильм көріп, күлкілі роликтер тамашалаған ұнайтын. Кейде жалғыз, кейде достарымызбен кездесетінбіз. Бұл жолы фильмге тым кеш болғандықтан жай ғана YouTube'ды